күнжіттің пайдасын білесіз бе күнжіт бір жылдық өсімдік ол ерте кезден бері қолданысқа ие тұқымдардың бірі күнжіт құрамында адам ағзасына пайдалы заттар өте көп алайда оны қолдану жолы әртүрлі тағам ретінде де емдік дәрі ретінде де пайдалануға болады әсіресе күнжіт майы көптеген ауруларды жазатын қасиетке ие күнжіттің құнарлығы калориясы өте жоғары негізінен барлық өсімдіктің тұқымында калория көп мәселен күнбағыс пен сығырдың ұрықтары елу пайыз майдан тұрады сол секілді күнжітте қырық бес майдан тұрады екен оның 100 граммында бес жүз алпыс килокалория бар күнжіттің құрамында көмірсулар мен амин қышқылдары ақуыздар бар сонымен қатар а П, с е дәрі, мен, дәрі мен кальций фосфор темір калий магний секілді минералды заттар да бар күнжіттің пайдасы тек суға жібітіп жегенде ғана әсер етеді егер күнжітті қуырып қандай да бір тағамға қосса оның құрамы жойылып тек дәмдеуіш ретінде ғана пайдасын береді күнжітте кальций өте көп сол себепті сүйектерді қатайтып буындарды нығайтады екен сонымен қатар жүйке жүйесінің жұмысын жақсартып ас қорыртуды да қалпына келтіреді бұл дәннің атеросклерозды жазатын мүмкіндігі де бар есіңізде болсын күнжітті күн сайын жеуге болмайды себебі асқазанның шырышты қабығы сезімтал болғандықтан оның жұмысы бұзылуына алып келеді әсіресе ашқарынға күнжіттің зияны өте көп екен ал сіз бұл өнімнің пайдасы туралы білдіңіз бе төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын